Алматы қаласының верный болып тұрған шағында ондағы тұрғындардың басым көпшілігі егін егіп, бау-бақша өсірумен айналысқан. Себебі сол уақытта ауыл шаруашылығы қала экономикасының негізін қалаған еді. Уақыт өте келе, аталмыш шаруашылықпен қатар жаңа жұмыскерлер тобы қалыптаса бастады. Олар қала көпестері болатын. Қалаға сауда-саттықты алып келген жұмыскерлер тобы көпестер деп аталды. Гаврилов, Филиппов, Пугасов сынды халыққа белгілі көпестер қала тарихында өзіндік із қалдырған. Верный архитектурасының ерекше үлгісі ретінде сақталып, осы уақытқа дейін жеткен көпестер үйлері соның бір дәлелі. Ресей үкіметі осы Қазақстанның өңірін отарлау мақсатында ең бірінші алға қойған үлкен саясаты Қазақстанның экономикасын игеру болатын. Яғни осы тұрғыдан көптеген шаралар жүргізілген болатын. Яғни біріншіден Қазақстанның осындай экономикасын игеру үшін ең әуелі шара бойынша жүргізілді. Біріншісі Қазақстанның экономикасын жеке көпестердің қолына беру, яғни көпестердің базасын негізінде құрылған болатын. Екінші жағынан алатын болсақ, бұл Қазақстанның экономикасына әрине тиімсіз болды. Себебі бұл ұлттық капиталға негізделмеген. Көпес, яғни сауда-саттыққа бейімі бар жан. Тек ауыл аймақта емес, тауарын ел аралап жүріп сататын, қазіргі таңдағы халықаралық деңгейдегі сауда өкілі болып саналды. Верный бекініске айналған сәттен бастап, Алатау бөктеріне біртіндеп казак, орыс, татар, сарт сынды өзге ұлт өкілдері келе бастады. Оларды патша үкіметі арнайы шақыртып, қала экономикасын дамытуға тырысқан екен. Бұл өңірде патша үкіметі келген кезден бастап, осы өңірдің экономикасын дамыту мақсатында арнайы кәсіпкерлерге жағдай жасап, оларды қол астында алып отырды. Бір жағынан ол кезде енді Верный деп аталды ғой, қала алғашқы кезде құрылған кезінде Верный деп аталды. Сол кезде осы жергілікті әкімшілік көпестерді өздерінің осы Вернейдің көркейту мақсатында, экономикасын көркейту мақсатында көпестерді пайдаланды. Сол кездегі Верный қаласы сауда-саттыққа өте ыңғайлы еді. Себебі 1864 жылы Қытай мен Ресей арасында Орта Азияның ірі қалаларын жалғастыратын үлкен транзиттік жол ашылды. Сол арқылы Ташкент, Самарқандтан басталып, Құлжа, Жаркентке апаратын сауда керуені Верныйды да басып өтетін. Бұл көпестер үшін аса тиімді болды. Верный қаласы бұл географиялық жағынан өте қолайлы аймақта орналасқан. Яғни қолайлы дейтініміз себебі Верный саудагерлердің көпестердің орталығына айналуына географиялық орында әсер етті. Себебі Верный да қиыр шығыстан келетін тауар өндірісі, мысалы Қытайдан, Қашқариядан келген тауар өндірісі Верный арқылы Қазақстанның солтүстігіне өткен болатын. Сонымен қатар Ресейдің кейбір қалаларына да осы Верный арқылы жеткізілген. Яғни Верный қаласы бұл үлкен керуен сарайының нүктесі болды. Осы керуен сарайда осы керуен сарайды пайдалану мақсатында әрине әкімшілік бұл мүмкіндікті жіберіп алмады. Яғни жергілікті көпестерге және сырттан келген көпестерге де қолдау көрсетіп, және соларға арнайы заң шығарып, яғни бар жағдайды жасаған болатын. Көпестер қарапайым халыққа қарағанда бай қуатты тұратын. Олардың қатарында миллионерлер де болған. Ресей империясы миллионер көпестерді гильдия деп атаған. Көпестік гильдия үш сатыдан тұрады. Үшінші сатыға 500 рубль бар, екінші сатыға 10,000 рубльге дейін, бірінші сатыға 10,000-нан жоғары капиталы бар көпестер енген. Ресей үкіметінің бөліп алды билей бер тактикасы жүзінде осындай кәсіпорындарды көпестердің қолына өтіп отырды. Яғни көпестердің базасының негізінде құрылған өнеркәсіптер еді Қазақстандағы.
Және Вернейда өнеркәсіптің жалпы шығаратын өніміне қарай екі топқа бөледі екен. Бұл Ресейден дің Европалық бөлігіне шығаратын және шетелдерге шығаратын тауар өнімдері. Мысалы, біз білеміз, Қазақстанда негізгі тауардың көрсеткіші ол мал шаруашылығы болды, яғни малмен есептелді. Ол кезде ортақ теңге ақша онша жүрілмеді, әсіресе қазақтарда. Олар яғни тауар айырбастау арқылы жүргізіліп отыр. Бұл тауар айырбастау әрине мына сырттан келген көпестер үшін өте тиімді болды. Ал қазақтар әрине қазақтардың тарапынан ұтылып отырды. Мысалы, бір сиырдың құнына кішкентай ғана өнімге айырбастайтын кездерде болды. Міне осындай мақсатта әрине бұл жерде көпестер байыған үстіне байыды, олар өздерінің фабрикаларын салды, сөйтіп тіпті мына шетелдерге өздерінің өнімдерін өткізді, Қытай елдерінен, Қашқария елдеріне, мысалы Вернейда салынған спирт арақ зауыты осы жерлерге де тараған деп айтып жатады. Алайда 1800-ші жылы бірінші гильдияға ие болу үшін бәсеке күшейіп, көпестік жарына ақысы қосылды. Көпестердің бұл кезде Вернейда бірінші және екінші гильдиялы деп айтып жүрміз ғой. Бірінші гильдиялыға 75, бірінші гильдиялыға 8 көпесі енген болатын. Яғни ең үлкен көпестер осы бірінші гильдиялыға енді. Бұл көпестер тек қана бұл Вернейда алыпсатармен айналысумен қатар олардың өздерінің бірнеше дүкендері болды, бір ғана емес, бірнеше дүкендері. Және де Вернейда мен қатар Ташкент қалаларында да көпестердің өздерінің дүкендері болғаны бар. Сонымен қатар олар өздерінің дүкендерімен қатар арнайы өздерінің жеке кәсіпорындары да болды. Бұл кәсіпорындар, яғни бұл жергілікті тұрғындарға әрине айтарлықтай қызмет етті. Және де бірінші гильдиялы көпестер, олар Вернейдің құрметті азаматы болды, сонымен қатар Вернейді орналастыру жөніндегі комитеттің мүшесі болды. Яғни Верней қоғамындағы ең белді мүшелері көпестер саналды. Губернатор тапсырмасына орай Верней көпестері ақшасын қайырымдылық істерге жұмсаған. Мысалы, алғашқы қыздар гимназиясы осындағы бай көпестердің қаржысына салынған. Соның бірі Никита Пугасов. Пугасов өзі Мәскеуде туылып, Ташкентте өмір сүрген. Алматы облысының өзінде 16-ға жуық дүкені болған екен. Ал қалада спирт, арақ, былғары заводтары жұмыс істеген. Бүгінде Пугасов көпірі деген көпірде осы уақытқа дейін сақталған. Пугасов бірнеше рет Верный думасын басқарған тарихи тұлға. Пугасов бұл әмбебап саудагер негізі. Пугасовтың өзінің үлкен дүкені болған, Алматыда Пугасов және оның балалары деген дүкені болған. Бұл тек қана Вернейде ғана емес, Ташкент қаласында да өзінің үлкен сауда өнеркәсібі болған. Пугасов өз заманында бірінші гильдиялы көпес саналған. Оның Верней қаласындағы үйі 1867 жылы салынған. Алайда белгісіз жағдайларға байланысты кейбір бөліктері өртеніп кеткен. Оны арнайы мамандар қайта қалпына келтірді. Бүгінде мейрамхана ретінде халыққа танымал ғимаратта Пугасов көпестің тұтынған заттары сақталған. Мы находимся сейчас в историческом здании. Біз қазір 18-19 ғасырларда салынған әйгілі көпес Никита Пугасовтың үйі болған тарихи ғимаратта тұрмыз. Біздің оң жағымызда қонақ бөлмесі орналасқан. Бұл жерде көпес шенеуніктерді өзінің арнайы қонақтарын күткен. Сол жағымызда оның жатын бөлмесі бар. Ол жақта демалып, бос уақытын өткізген. Бұл ғимараттың салынғанына бір ғасырдан астам уақыт өтті. Сол себепті қайта жаңарту жұмыстары жүргізілген. Верный кезінде екі қабатты үй болатын. Ресторан здесь находится более 18 лет. Тарихи ғимаратта орналасқан мейрамхананың жұмыс істеп жатқанына 18 жыл болды. Біз сол кезеңдегі архитектуралық үлгіні сақтап қалуға тырыстық. Және меймандар отыратын жерді жеке жайға ұқсатып жасадық. Мына камин мен астыңғы қабаттағы камин сол Пугасовтың заманынан қалған. Темір ұстасы сараптама жасап, мына майшам қойғыш та сол кезеңде қолдан соғылып жасалған бұйым екенін дәлелдеп берді.
Верный көпестерінің құрамы мешандар, крестьяндар және отставкадағы төменгі шенді әскерилерден құралды. Көпестердің негізгі жұмысы сауда-саттық болғанымен олар капиталдың басым бөлігін өндіріске жұмсады. 1883 жылдары шақарда шамамен 30-дай зауыт фабрика жұмыс істеген. Алматының Желтоқсан мен Құрманғазы көшелерінің қиылысында Алып Шырша арасынан ертегі әлемін елестеткен ағаш үйді көресіз. Бұл үйдің қожайынын темекі падишахы деп атаған. Орта Азиядағы шылым бизнесін қолға алған көпестердің бірегейі болатын. Әйгілі көпесі Михаил Гаврилов. Үйінің ауданы 600 шаршы метр, сәулетшісі Зинков. Негізгі қабатында отбасы тұрды. Жертөледе күтушілер мен қоймалар орналасты. Кеңес жылдары тарихи ғимарат Жетісу облыстық атқару комитеті, артынша сыртқы істер министрлігі орналасып, қазір түрлі фирмалар жалғалған мекемеге айналды. Қазір көпес Гавриловтың тарихи үйі қаланың сәулет мәдени ескерткіші. Қала сауда саттығын дамытқан тағы бір көпестің бірі Иван Филиппов. Біз қазір көпес Филипптің үйінде тұрмыз, ғимаратында тұрмыз. Көпес Филипп деген кім деп сұрасам, ол Ресейдегі жаңа атақты кәсіпкер, кондитерлік өнімі бар Максим Филипптің ұлы. Осы Николай Иванович Филипп, жаңа Максим Филипптің ұлы осы да Қазақстанға, енді ол кезде Қазақстан емес қой, Верный қаласына келіп өзінің кәсібін дамытқан. Осында жаңа кондитерлік өніммен, жаңа нан сатумен, жаңа наубайханасы, өзінің жеке наубайханасы болып осы ғимаратта орналасқан болған. 1884 жылы өзінің қызы осы ғимаратта өмірге келген және осындағы Верный қаласындағы әйелдер гимназиясында оқып, жаңа Мәскеу қаласына кеткен екен. Директор бойынша солай жазылады. Ол Верныйға келіп, әкесінен қалған кәсіп наубайханашылықты жалғастырған. Оны нан өндірісінің атасы деп те атайды. Филиппов ұмытылып қалған нан пісіру технологиясын қайта жаңғыртып, ата кәсіпті кеңінен дамыта білген. Он өткізуге керекті бидайды өзі қадағалап, жақсы сорттарын іріктеп таңдап алған екен. Оның қарамағында 5000-ға жуық адам жұмыс істеген. Сонымен қатар бай дәулетті тұратын жандардың қатарында болған. Соған қарамастан, қашанда жетім жесірлерге, жағдайы жоқ отбасыларға, балалар үйіне көмек қолын созған мейірбан жан болған. Қазір біз тұрған ғимарат негізінде ресми директор бойынша 1901 жылы Тропаревскийдің жобасы бойынша салынған. Бірақ дегенмен ойлап қарасақ, бұл 1884 жылы Филипптің қызы осы өмірге келгендіктен, бұл жер сілкінісіне дейін бұл жерде де оның алдында ғимараты болғаны белгілі болып тұр. Ал біз қазіргі тарихи деректерге қарасақ, біз тек қана 1901 жылдан бастап бұл ғимараттың тарихын білеміз. Жетісу облыстық үкіметі, облыстық басқарма осы ғимаратта орналасқан болатын. Және кеңес үкіметінің төңкерісінен кейін осы жерде Жетісу облыстық басқармасының үкімет мүшелерінің тұтқындалуы да және облыстық басқармасының төрайымы және Асташкиннің де осы ғимаратта тұтқындалған деген мәліметтер бар. Ал 1919 жылдың жаз айында, мамыр айында, атап айтқанда, Жамбыл Жабаевтың қатысуымен, Жетісу өңірінің жыршыларының, ақындарының қатысуымен алғашқы жиын слеті осы жерде өткен деп айтылады. Осы тарихтарды еске сақтау мақсатында ғимаратқа жаңаға мемориалдық тақта орнатылды. Алматы қаласының тарихи мәдени ескерткіші саналатын Филиппов көпестің үйі
1901 жылы сәулетші Тропаровскийдің жобасымен қайта салынған. Себебі бұған дейінгі үйі 1901 жылы қалада орын алған қатты жер сілкінісінен кейін қирап қалған екен. Айта кетейік, мұнда түрлі шаралар өтіп, кеңес кезеңінен бастап бұл ғимаратта арнайы мекемелер жұмыс жасап келеді. Көпес Филипповтың үйі Алматы қаласында Мақатаев және Барибаев көшелерінің қиылысында орналасқан. Қазіргі таңда бұл ғимарат Алматы қаласындағы жергілікті маңызы бар тарих және мәдениет ескерткіштерінің тізіміне енеді. Алғашында бұл ғимарат тік бұрышты, екі қабатты ағаштан салынған ғимарат. Кеңестік кезеңде бұл ғимаратта ұлт істері жөніндегі облыстық бөлімше орналасқан. Тәуелсіздік алған жылдары Түркия Республикасы елшілігінің мәдени ағарту орталығы орналасқан болатын. Қазіргі таңда бұл ғимаратта қазір реставрация ғылыми зерттеу орталығы орналасқан. Сәулетшісі Сергей Тропаревский. Бұл ғимаратта қандай тарихи оқиғалар болды дейтін болсақ, ғимараттың өзі 1901 жылы салынған, ал 1919 жылы бұл жерде Жетісу ақындарының облыстық Жамбыл Жабаев қатысқан және сонымен қатар бірнеше әнші орындаушылар қатысқан облыстық слеті өткен болатын. Осы оқиғаны еске алу бойынша қазіргі таңда ғимарат сыртында мемориалды тақта орналастырылған. Филиппов көпестің үйі тік бұрышты жобамен жасалған. Оның іргетасы кірпіштен қаланып, екі қабаты ағашпен тұрғызылған. Ғимараттың кіреберісінде алып граниттен жасалған қанаты бар. Үйдің ішіне осы уақытқа дейін жөндеу жұмыстары жасалған. Сондықтан бастапқыда салынған дәліз жүйесі сақталмады. Ғимаратқа бірнеше рет ішіне жөндеу жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде бұрынғы тарихи жобасын сақтап қалмаған. Ал сыртқы түрі ол жалпы тарих және мәдениет ескерткіштеріне қойылатын талаптар бойынша сыртқы қасбеті сақталынған, ал ішіндегі дәліздік жүйе сақталып қалмаған. Қазіргі таңда Филипповтың үйінде қаз қайта жаңарту ұйымы жұмыс істейді. Мекеме құрылған 1972 жылдан бастап Қазақстан Республикасы бойынша 400-ден астам ескерткіштерді реставрациялап сақтап қалды. Тарих және мәдениет ескерткіштерін қалпына келтіру жұмыстары тек Қазақстанда ғана емес, Мысыр, Сирия және Моңғолия мемлекеттеріндегі қазақ халқының тарихымен тығыз байланысы бар нысандарда жүргізілген. Біздің мекеме осы тарихи ғимаратта еңбек етіп келеді. Біз республикалық деңгейде тарихи мәдени маңызы бар небір ғимараттарды реставрациядан өткізіп, көне тарихи мұра ретінде ұрпақтан ұрпаққа мұра етіп қалдырғымыз келеді. Біз отырған ғимаратта осы санатқа кіреді. Сондықтан оның бұрынғы қалпын жоғалтып алмауына барынша атсалысамыз. Кез келген ғимаратты тарихи жәдігерлер қатарына енгізбес бұрын біздің ғалымдар зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Оның бұрынғы верный кезіндегі архитектуралық үлгісін жоғалтып алмауы біздің мекеме үшін аса маңызды. Осындай көпестердің әзі қалған Алматы тұнған тарих. Өткен кезеңдерден сыр шертетін тарихи дүниелерді сақтап, кейінгі ұрпаққа жеткізу әр алматылықтың парызы деп білеміз. Еліміздің төл тарихымен ажырамас байланыс орнату ұлт рухын арттыруға септігін тигізеді. Ал бұл өз кезегінде егемендігіміздің, елдігіміздің ғасырдан ғасырға жалғасын тауып, бірлігі жарасқан мықты мемлекет атануымыздың кепілі саналады. Елбасы айтқандай, Алматыдан бастау алған тәуелсіздік ғасырларға ұлассын деп тілейміз. Жігіттер, сендерге үлкен рахмет айтқым келеді. Мен осында келгелі біраз жұмыс жасадыңдар. Күнделікті жаттығудың ауыртпашылықтарын көтере білдіңдер. Сендер қазір жай ғана бірге манта ойнайтын балалар емессіңдер. Сендер бір-бірлеріңді бауырсыңдар. Бір отбасысыңдар.
мұның бәрін алаңға шығып көрсетуіміз керек. Біріміз бәріміш, бәріміз біріміш. Ертеңнен бастап, Алатау командасының жеңіс туындары басылады. Чемпиондар! Алматы!